Бүгін парламент мәжілісімен мәслихат депутаттарының сайлауына қатысты саяси партия белсенділері мәлімдеме жасады. Ұйым өкілдері науқан ашық әрі әділ өтті деген пікір білдіріп, парламентке кірген партияларды айқын жеңісімен құттықтады. Ақжол партиясы жаңа мәжіліс құрамында жұмыс істеуге тас түйін дайын. Партия төрағасы Азат Перуашев осындай мәлімдеме жасап, әріптестерін парламентке өтуге мүмкіндік беретін межені еңсерумен құттықтады. Жеткен жетістіктердің маңыздылығын атап өтті. Орайы келгенде сайлауда топ жарған Нұр Отан мен оның төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевты жарқын жеңісімен құттықтады. Нұр Отан ол елбасымыздың партиясы ғой. Ол кісінің абыройымен, ол кісімен беделімен ешбір басқа бір тұлға, ешбір басқа партия енді салыстырылмайды. Коммунистік халық партиясының белсенділері де сайлаудың нәтижелерін толық мойындайтын мәлімдеді. Саяси науқан еркін және ашық болды деген пікір білдірді. Сайлауалды доданы да әділ өткізуге қажетті жағдай қарастырылғанын тілге тиек етті. Ендігі меже ел игілігі үшін Қазақстанда ауқымды түрде жаңғыртуға бағытталған реформаларды іске асыруға үлес қосу деді коммунистер. Біз орталық сайлау комиссиясы жариялаған дауыс берудің алдын ала қорытындысын еліміздегі саяси күштердің шынайы болмысына сай деп есептейміз. Өткен сайлау еркін және ашық болды. Бірлік партиясы да саяси науқан жоғары деңгейде өткендігін атап өтті. Ұйым төрағасы орталық сайлау комиссиясы науқанға қатысқан партияларға тең жағдай туғызғанын айта келе, елбасы мен Нұр Отан партиясын айқын жеңісімен құттықтады. Серік Сұлтанғали ұлт жоспары мен басқа да маңызды мемлекеттік бағдарламаларға қолдау білдіретінін жеткізді. Сондай-ақ парламентке өткен басқа да партияларды құттықтап, қызметтеріне жеміс тіледі. Ал бірлік сайлау науқанында зор тәжірибе жинақтағанын айта келе, келешек де белсенді жұмыс істейміз деді. Біз елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты және елбасының саяси тірегі Нұр Отан партиясын айқын жеңіспен құттықтаймыз шын жүректен. Өткен сайлау бірлік партиясы үшін үлкен саяси белес болды. Біз зор тәжірибе жинақтадық. Бұл сайлау науқанындағы тәжірибемізді алдағы уақытта тиімді пайдаланып, неғұрлым көбірек халықтың сенімімен ие болу үшін жұмыс істейтін боламыз. Ал ауыл партиясының төрағасы Али Бектаев сайлау теңдей бәсекелестік ортада өткенін айтып, партия алдағы уақытта да өз жұмысын берілген жоспар бойынша жалғастыра беретінін жеткізді. 7% межені бағындырған өзге партия төрағаларын құттықтады. Біз Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты Нұр Отан партиясының тағы да бір тарихи жеңісімен құттықтаймыз. Бұл сайлау тағы да бір елбасының жүргізіп жатқан саясатына, кеше қабылданып жатқан 5 институционалдық реформаға, 100 нақты қадам ұлттық жоспарды іске асыруда жалпы халықтың қолдауын көрсетіп отыр. Назерке Абдрахманқызы, Бахтияр Хамет, Ұлан Нарынбек, Нұрбек Байбосын, 24 KZ, Астана.